Мен Шо және де бізде деген, достар, Гастер. Бүгін біз, достар, Майнкрафттан бірінші видео болатын болады. Достар, бүгін біз серверде выживать ететін боламыз. MyPex деген серверде, достар. MyPex серверін, достар, ойнап көргіңіздер келсеңіздер, IP, достар, описанияда болады, бәр жерде, достар. Короче, достар, бүгін біз сәлем, достар, дейді. А, міне, жазып жатыр, достар, бізде Гастер «сәлем, достар» деп. Бүгін енді біз, достар, осындай серверде выживать ететін боламыз, MyPex деген режимде. Ей, серверде, короче, біз осындай үй салып қойдық уже, міне, қарап отырғандарыңыздай. Міне, сундукта осындай заттар бар, достар. Бұлар қалай авал десеңіздер, бұлар болады, достар, кит старт. И және, достар, мен мына қараңдар, мына алмаздың киімдерді қаяқтан авал десеңіздер, достар, мен, короче, ар жақтарда біреудің үйін көріп алдым да, и сол жерде, короче, бір приватталмаған сундук бар екен. Сол сундукқа, короче, ашып қалған ғой, и сол жерде, достар, осындай заттар бар екен ғой, қараңдар, осындай заттар. Потом көптеген заттар бар. Ал біз негізі жартысын кит старттан алғанбыз мынандай заттарды, мысалы, сатовый броня деп тұр ғой. Бұларды уже, міне, мыналар, осыларды біз уже неден алғанбыз. Бізде деген не еді, кит стартта, міне, есік жазып қойдық уже. Достар, бізде енді приват бар. Приватта тек қана мен и Гастер бар, достар. Гастердің приваты негізі, бірақ мені қосып жіберді бұл приватқа, короче, деген. И біздің үйіміз болады, достар. Бұларды қазір ешкім сындыра алмайды, мына есік ешкім аша алмайды. Аша алады, бірақ бүйтіп өтіп кетуі мүмкін, бірақ по любому ішінде сундуктар сындыра алмайды, достар. Біз қазір, достар, шахта қазамыз ба, не істейміз? Так, жазсыншы Гастер. Гастер, достар, ол басқа үйде болған соң білмейді да, достар. Ал мен оған неден жазып жатырмын? Дискордтан сөйлеп жатырмын, ал ол, короче, чаттан жазады ғой. Тұршы, ей, кім? Гастер, не істеймін ба? Аты не еді? Шахта қазайық па? Шахта қазамыз ба? Иә дейді. Ладно, достар, иә депті. Біз қазір енді шахта қазатын боламыз. Қай жерден қазамыз? Үйден қазамыз ба, қай жерден қазамыз біз? Мына жерден ба қазақ та, мына жерден? Өткен үйде болу керек қой. Біз типа қай жақта екенімізді көріп қойды ғой. Кеттік ал, иә дейді. Мақұл, кеттік ал. Біз мына жерден қаза береміз, короче. Әдемілеп тұрып қаза берейік мына жаққа қарай бүйтіп. Уже бізде, достар, осындай лопата бар. Бұл лопатаны кит старттан берген, тағы да қайталап өтсем. Так, кеттік ал. Тұршы. А. Так, біз, достар, қазып жатқан кезде, достар, ары қарай көресіздер, достар. Қызық жерден мен ары қарай жалғасып кете беретін боламын. Иә. Железный алмаз бар. Енді болса. Жаңа. Примерно осы жаққа дейін қаза берейік та. Иә, үлкейту керек мынаны. Екеу екеу қылып жатырсың ба сен? Мен тағы төбесіне қыламын, достар, короче, деген, қараңыздар. Мынандай сәл слишком кішкене болады сонда, достар. Мен өйстіп қазып тастадық уже біз. Мына кирка өте мықты екен, достар, қарап отырғаныңыздай. Бағана көрген шығарсыздар. Скоростьпен көрсеттім мен сендерге. Енді қазір мыналардың төбесін бүйтіп қазып тастайтын боламыз. Өйткені сәл үлкен болу керек мына жерлер. Сол үшін істейміз, короче. А, заттар лақтырылып жатыр. Қараңыздар, бұл жерде заттар күйіп кетеді осындай заттар лақтырылса. Сосын абай болу керек сол жерде, короче. Қараңыздар. Заттар 5 секундқа дейін отыра алмайды. Примерно сол 5 секундқа дейін, достар, жерде тұра алмайды. Достар, оларды сразу ақ қою керек или сандыққа бір жерге салып жіберу керек. Қараңыздар. Күйіп кетіп жатыр заттар, көрдіңіздер ма? Серверде осындай, достар. Бұл Mapex сервері. IP бәрі, достар, описанияға қалдыратын боламын, короче. Ойнасаңыздар болады даже. Мен де бұл ойынды ойнадым, ойнаймын, достар. Сіздермен кездесуге де болады негізі. Так, енді біз қазір деген өйстіп қазып тастаймыз. Сен не істеп жатырсың өзі? Қазір, достар, сөйлей алмайды, өйткені оның үйінде қазір не екен, басқа адамдар бар екен, бір проблемалар болады, достар, микрофонмен деген дегендегідей. Короче, мен қазір не істеймін? Осы булыжниктерден, қазір осы біз өзіміз қазған булыжниктерден не ступенькалар жасайтын боламыз. Тез тез біз бару үшін осы шахтаға қазір ступенька жасап берейін, ары қарай сөйтіп жалғастыратын боламыз. Жасап жатырсың ба, не? Сен жасасың, мен жасасың. А? Сен не сатып алған ба өзіңе? Факел қойып керек қой, иә? Сен мындай бар, мен қойып алдым. Бір қойсам, а, мен қойып қойдым. Так, достар, біз өйстіп қойып тастайық, қазір екінші слойды қойып тастау керек. И біз қазір екінші слой әкеліп жатырмыз, короче, достар. Так. Все уж. Нормально, иә? Бізде, достар, осындай бізде шахта пайда болды. Біз жасадық. Так, тұр, мына жерді дұрыстау керек, мына жерді. Чё за бред болып қалған мына жерде? Бүйтеміз. Мынаны бүйтеміз. Мынаны бүйтеміз. Потом, короче, мына жерді бүйтіп дұрыстау керек қой. Тұр, тұр, тұр. Қазір мен не жасайын? Е, менде ағаш қалмапты ғой. А, тұр, тұр, ағаш алсайын, қазір мына жерде бар екен. Так, бізде палка жасайық. Сол палкадан қазір біз мынандай жасайтын боламыз. И біз қазір мына жерде бүйтіп қоятын боламыз. Так, все. Ладно, достар, біз осы жерге біз жасап тастадық, короче. И біз қазір шахта іздейтін боламыз, өйстіп жасадық. Мына жерлерге қаза берейік, там кеттік. Мен мына жаққа қаза беремін, короче. Шахта. Шахта. Эй, блин, вообще шахта емес, вообще 10 болып кетті. Так, достар, мен өйстіп қазып шықтым. Вообще дым таба алған жоқ, достар. Білмеймін, неғып екенін. Дым таба алған жоқ менде. Бізге по-любому, походу, шахтаға қиын болады ай табу. Бізге ше негізі. Гастерден қазір сұрау керек, не істейміз деп. Тұр. Так, сұрадым, не істейміз деп жаздым, короче. Білмеймін, достар, біз қазір шахтада дым тауып алған жоқ. Қараңыздар, міне заттар күйіп кетіп жатыр. Ну, бізге похуй негізі. Міне қараңдар, достар, осындай бізде сервер, міне мына жерде бір біреу жасаған, ана жерде бір үй бар екен, достар, қараңыздар. Кім таразы секілді жасаған екен, қараңдар. Чё за үй мынау? Йо, чё за үй мынау? Қараңыздар, достар, чё за үй тауып алдым мен. Так, бұл үйді, бірақ бұл үйдің ешкім жоқ, достар, бағана көргем. Мен мына жақтарға қазір көрейікші, кеттік. Өзіміздің айналамыз қарап келейік, көршілер қандай екен. Так, мына үй чё за үй? Үстіне шығып көреміз бе? А? Қазір. Давай дейді, кеттік ал. Сол мен осының үстіне шыққым келіп тұр. Ой, блин, не қуат жүрмін. Кеттік ал, достар, шығамыз осының үстіне. Ей, блин, мен қуат жүріп отыр. Неге? Кете берші, кете берші төбеге қарай, кете бер. Қазып кете берші төбеге қарай. Мен итеріп жетіп білмеймін не қылып. Ана жерде тағы бір үйлер бар екен, қараңдар. Ана үй. Ана жерде тағы бір үй. Так. Давай кете берсін. Блин, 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 мен итеріп жатыр. Қараңыздар, достар, ебать, чё за қараңыздар. Не болды, итеріп жеді ма? Қандай? Не болды? Приват дейді. А, приват екен ғой. Ладно, достар. Приват болса, приват екен онда. Мына жақта үйлерді қарап шығайық. Біздің үйлеріміз енді қандай екен бұлар? Чё за аналар? Қараңдар. Так, мынандай бір үй, достар, осындай заброшенный. Ебать, чё за үйлер мына жақта? Походу, мына жақтың бәрі заброшенный үйлер секілді, қараңыздар. Бұлар уже, достар, бұрында болған үйлер уже бұл серверде. Так, мына жерде не тұр? Білмеймін, дым түсініп тұрған жоқпын. Так. Мына жаққа кіріп көрсек не болады? Бұл жерде приват болса, мен аша алмаймын, қараңыздар. Бұл жерге уже приват. Так, мына жерде портал жасаған екен, достар. Енді портал сыза аламыз ба біз? Бізге алмаз керек қой айтпақшы, сындыру үшін. Мына портал сындырып кету керек бізге, достар, портал керек болады негізі. Бірақ бізге алмаз керек оны сындыру үшін. Мына қараңдар, е, осындай есіктер. Ей, өйстіп егіп тастапты кәдімгідей әдемі қылып. Дамиды, достар, бұлар, қараңыздар, чё за. Мына сындырып кетейікші. Соны керек болады бізге. Бұндайлар керек болады жүр, достар. Менің ойымша керек болады. Сосын сындырып кетемін мен. Қараңыздар, ёптігідік. Мына жерлерде, достар, біреулер тұрған, значит. Бұл жерлерде біреулер тұрған. Мына жерде обсидиандар тұр ғой, мына қараңдар. Обсидиандарды ала алмаймыз біз, өйткені алмаз кирка жоқ бізде. Бір жаман. Чё за, чё за? А. Чё за заттар қойып қойған ана жерге? Мына қараңдар, чё за үй мынау? Ебать. Өзіміз қылып аламыз ба? Гасыр. А? Неге, неге? Неге, неге? Жазшы чатқа, өзіміз қылайық достар осыны, короче. Білмеймін, осы жер ұнап тұр маған. Приват дейді. А, а, блин, приват. Мына жер өте керемет екен негізі ше, маған ұнады мына жер. Просто ерініп тұрмын достар бұндай үй ұстауға келеді. Сразу осындай үй тұруға кайф болатын еді негізі. Значит, бұны ұстап жатыр деген сөз ғой. Кет мына төбеге, ей. А, кетіп жатырсың ба? Так, мына чё за? Сындырып әкете салайықшы, сосын келіп көрдім негізі. Не істеген сонда ана жерлердің бәрін? Мына жерде бір үй, бұда дым жоқ достар, мен бағана көргем. Осы видеоның басында сәл-сәл бір көргем, короче. Снимаю видео на сервере, получи ютубер дейді. Біз уже видео түсіріп жатырмық. Ана жерде бір үй көрдім достар, кеттік, сол үйге бір кірейік. Кет, Гастер. Гастер, достар, пока что ондай алмазный заттар жоқ, достар. Мен өзім тауып алған заттарыммен жүрмін мен. Так, вау, что за үй мынау? Ебать. Кіріп көрейікші, кіріп көрейікші. Так, кіре алмаймын, кіре алмаймын, тұр. Кіру керек мынаның үйіне. Қашы. Кіріп көрші, кіріп көрші. Мына қараңдар, чё за? А, кірді. Ебать, достар, осындай. Фига цены дейді. Ебать. Достар, мынандай үйлерді білмеймін, біз қалай рейд жасайды екенбізді. Бұлар үйлердің, достар, мен бірінші рет серверде ойнап жатырмын, сол үшін түсінбеймін. Бұлардың адамдарды өлтіріп тастау керек негізі ше, бұл осындай адамдар осы жерде жүрсе. Бірақ пока что бұл, достар, ешкім жүріп жатқан жоқ. Иә, сондай болып жатыр бізде, достар. Білмеймін мен не істейді екенбіз біздің. Мына үй өте әдемі екен. Грифер болу керек дейді. Иә, достар, грифер болу керек. Бірақ мына жақта адамдар жоқ екен, мына жақта адамдар жоқ екен. Грифер дедім десек, типа сұрап, типа не деді. Бірақ олар алданбайтын шығар ондай адамдар. Ана қараңыздар, біздің үйіміз өте кішкентай. Давайте өзіміздің үйімізді нормально қылып тастайықшы. Өте кішкентай біздің үйіміз ше негізі. Мен кеттім, өзімнің үйімді әдемі қылғанмын, достар. Короче, үйді әдемі болу керек, а то вообще басқалармен қарағанда говно біздің үй. Кеттік, ал әдемі істеп тастаймыз, короче, кеттік. Скоростьпен, короче. Қараңдар, достар, осындай әдемі көрініс, қараңыздар, фиолетовый өйстіп әдемі болып тұрады негізі. Осы серверде, қараңыздар, кіріңіздер осы серверге, көк болып тұрады. Әртүрлі түс болып тұрады, короче, түнде. Өте әдемі сервер, достар, кіріңіздер, барлық IP осындай. Достар, міне біздің үйіміз осындай болып жатыр, короче. Біз газ екеуміз жасап үлгеріп жатыр уже. Міне. Пока что осындай болып жатыр, достар, біз қараңыздар, ёпты. Міне, осындай үй болып жатыр. Біз қазір тағы нормальный декорация жасайтын боламыз. Короче, күтіңдер. Короче, мына көмектесейін деп жатыр ғой. Кому дейді? Не дейікші? Көмектесейін деп жатыр мынау бізге, достар. Қазір бір бәле беремін деді ғой, короче. Ақша ма, бір бәлеңе беремін деді мынау. Не дедім да, короче, қара. Не болсын сонда? Я могу кому-нибудь из вас дать км. Км береді бізге. Не білмеймін. Только вещи исчезнут. А что такое ГМ деші? Істе сен. ГМ деген не? Креатив. Креатив. Го, давай. Маған да берші. Маған бере салшы, мен ала саламын заттардың бәрін. Осы заттар кетіп қалады екен біздің заттарымыз. Давай енді берсей. Беремін. Сен қай жердесің? Арттасың ба? Ей! Жоқ болып кетті ма? Қаяқта ол? Жоқ болып кетті. Ема, мынаны қара, қай жерде міне. Ивент, короче, ивент жасап, тут привата нету дейді. Все, заттар алуға болады мына жерде. Қара, мен бір жерге келдім де, бір адам ше, мына жақта ше, не заттар таратылыр екен. Сол жерге келдім, короче. Мен мына шақыртты ғой мына жерде. Ивент болып жатыр екен мына жерде, или событие. Бір дрим скин киіп алған. Комната русский дейді. Любой заттарын ала бер деймін ғой, бір дейді ғой, короче. Үйінен. Дәу осындай үй бар екен ол. Бат. Е, ана келді ғой. Кім? Маған адам ба? Сұрасай, короче, мне дай гм деп. Чё? Эй, эй, ұрма мені, ұрма. Қаш, қаш, қаш. Қаш, қаш, қаш. Қашамыз, қашамыз. Кетейік.